Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Облыс орталығында дәстүрлі жәрмеңке басталды. Сенбілік таңда Жаңақорған ауданының еңбеккерлері қызылордалықтарға табиғи, таза әрі дәмді өнімдерін ұсынды. Жаңақорғандықтар жәрмеңкеге 130 тоннаға жуық өнім әкеліпті. Жалпы жәрмеңкеге аудан бойынша 130 тоннаға жуық өнімдер әкелінді. Оның ішінде көкөніс, бақша дақылдарына басымдық берілді. Яғни 10 тонна көкөніс, 10 тонна бақша және де 5 тонна асқабақ және де күріш өнімдері алып келінді. Негізінен биылғы жылы біздер су тапшылығына байланысты әртараптандыру бағытына басымдық бердік. Оның ішінде әрине тамшылатып суару технологияларын ұйымдастырдық. Биыл 15 гектар жерге қызанақ және 10 гектар жерге бақша егістіктерін орналастық. Бұл жұмыстарды келесі жылы кеңейтетін, ұлғайтатын боламыз. Картоп қазір төменгі бағасы 150-140 теңгеден сатылуда. Пияз 80-70 теңгеден сатылды, қауын қарбыздар 70-80 теңгеден сатылды. Және 40 қабат та 80-90 теңгенің аралығында сатылуда. Картоп, сәбіз, жуа, асқабақ сияқты бақша дақылдарын тұтынушылар әп-сәтте сатып алып жатты. Әсіресе картоптың ұзақ сақталатын галы сортына қызығушылар қатары көп болды. Биылғы жыл 3-ші жыл осы картоп өнімін егіп отырмыз. 2020 жылы 1,5 гектар еккенбіз, 60 тонна өнім алғанбыз. 21-ші жылда дәл солай болған. 22-ші жылы 4,5 гектар картоп өнімін ектік. Қазір таңда гектарына 40 тоннадан беріп отыр. Осы Қызылорда қаласына жәрмеңкеге келіп, арзан бағада сатып жатырмыз. Килограммен 150-ден майда 80 теңгеден. Халық разы, алып жатыр барлығы, жақсы өтіп отыр. Ауылдық жерде біз еңбекпен, шаруамен айналысамыз, диқан жігітпен. Мына ауылдан асқабақ алып келіп, бағасы 80 теңгеден беріп жатырмыз. Қол жетімді халыққа. Мынау лидер күрішіміз. Күріш әкеліп жатырмыз. Қол жетімді 270 теңгеден. Мына халық, мына анда сонда осы ауылдық жерден халық молшылық, тоқшылық болсын деп әкеп тұрмыз алдарына. Мына халық алсын, бала шағаның рахатына жегізсін. Қанша еңбекпен осы жаққа әкеп тұрмыз. Біз 70 тоннадай өнім алдық асқабақта. Берекелі жәрмеңкені асыға күткен жұртшылық қаз қатар тізілген көліктерден керегін алды. Жылда болып жатты мына жәрмеңке, өте пайдалы халыққа. Сосын свежий әкеп жатқандар өзі местный өнімдер көбісі сырттан келіп жатқан жоқ. Алмадық, мінекей үйге тағы да 100 мал алып жатырмыз. Өзіміз Қазақстанның өнімдері барлығы. Бағасы базардан арзан. Өте қуаныштымыз. Осындай жәрмеңке бола берсін. Енді мен картоп та алдым, алма алдым. Сосын енді ет өнімі аздау екен, бірақ ет өнімі арзандау болса деп ойлаймыз. Сол жақсы, барлық халықтың бәрі үйлерінен тамақ не алады, жемшедек алып жатыр. Жаңағы қыстыққа картошка, мынау күрішке бар, жаңадан піскен күріштер. Ауыл иесі аңқыған шаруаның маңдай терімен егілген өнімдер алдағы уақытта да көпшілікке ұсынылатын болады. Мадина Жұмаділдаева, Сырым Өтегенов, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.